ал аз қамтылған отбасылар үшін тегін азық түлік карталары енгізілуі мүмкін бүгін мәжілісте осындай бастама да көтерілді депутат аманжан жамаловтың айтуынша қазір экономикалық жағдай күрделі табысы жамбасына шаққанда 25 бес мың теңгеге жетпейтін жаниялар көп сондықтан жұрттың табысы артып ақуал тұрақталғанша азық түлік картасын еңгізуға жеттейді. бұл карта арқылы аз қамтылған қазақстандық тамақ өнімдерін тегін алуына мүмкіндік алмақ депутаттың айтуынша мұны кеңес үкіметіне деп сынайтындар бар бірақ әлеуметтік қолдау көрсету үшін бұл таптырмас құрал дейді сондай ақ жәрдемақы мен зейнетақы қазіргі инфляцияға сай индекс деп, ең төменгі күнкөріс деңгейін отыз алты мыңнан қырық үш мың теңгеге дейін өсіру қажет дейді десе де мұның бәрі әзірге ұсыныс қана